ұстазым атанам болса, өнердегі ұстазым 5 сомдық радио деп езу тартып, еске алады әрқашан Аманбай ағамыз. Мен бала кезімде Қазақ радиосынан берілген танымал композиторлардың сазды әуеніне еліктеп өстім. Бояуы қанық, колориті бай халық әндерін тыңдадым. Сырлы әуендер жанымды тербеді. Халық әндері санамда жаңғырды. Өнер саласында қадамым осылай басталды деп еске алады кеш иесі. Сахнаға кеш кейіпкерін құттықтау үшін Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты Сауран Елеуовті және Төменарқа ауылдық ауруханасының бас дәрігері Зөрен Қайнекееваны шақырамыз. Құрметті өнершілер қауым, құрметті әбеке, бүгінгі мына ортақ тойымыз құтты болсын. Және осылай дей отырып, әбеке, сізді мына бүгінгі мерейтойыңызбен құттықтаймын. Құдай сізге денсаулық берсін, өнеріңіз ұштала берсін, әлде бізге жақсы жырлар сыйлай беріңіз. Әрдайым Төменарқтың есіндесіз. Қайырлы күн, құрметті жерлестер. Бүгін тағы да бір тамаша біздің өнер ордасының тойы десек, оған жаңыспаған болар еді. Өнер қашанда биік екенін оны білесіздер. Менің ұстазымның әдемі айтылған сөзі бар. Қазақтың даңқын шығарған ежелгі сырдың дариясы, жақсы болса Қызылордан жаңа қорған Швейцариясы. Сондықтан мәкен бүкіл жаңа қорғанды елді біздің ұстазымыз осылай жеткізсе керек. Құшағын жайып шара көл, барады елге дала көл деген әдемі сөзбен Қадыр Мырза деп айтқан әнді менің ұстазым Бексұлтан Байгенжиев нағыз туған жерге, туған елге арнаған әні. Олай болса, тағда бір туған жердің түлегі, тағда туған жердің өнер тарланы бүгінгі Аманбай ағамыздың 70 жас торғалы тойы құтты болсын деп. Өнер еш уақытта тоқтамайды. Қазақ барда өнер бар. Олай болса, бізден кейінге де Аманбайдан кейін де тамаша өнер тарландары керек. Бірақ көзім көргендер әттең ай дейсін азайып бара жатыр ғой деп. Сондықтан аға өнерің шарықтасын, қалыптасын. Астанада барып жатсыз, ендігі өнерді Астананың талай жерлерінде телерадио мен хабарларда тарататын мүмкіндігіңіз келді ғой деп ойлаймын. Сондықтан көптеп шәкірттеріңізбен сол өнеріңіз қалыптасын. Қалыптасын дегім келеді, мен бүгін ағаның сөзіне жазылған, оны әрине еске алатын кез, біздің осы жерде өнерпаздар шығатын кезде трио ән, үштік дейміз ғой еді, дуэт әндер сол кезде шығып атқан кезі, соған тамаша осындай ән болса, осындай жазылса деген, мен ол әнді жаздым, Аманбай ағама соның текстін жазып кештіп қолға салдым. Ол ән кеше ғана менің кешімде осы жерде айтылды. Аппағы мансатымды мен балдарыма жеткізген, бүгін өзім сол әнді кәдімгі қара баянмен сіздерге жеткізейін. Қарағым, қарағым, аппағым, мақсатым.
боп қала алмайым. Өткенге қайта қайта алаңдаймын. Қымбатты күндер өтіп бара жатыр. Бір өтсе қайтып оны таба алмаймын. Қарағым, қарағым, аппағым, мансадым. Қарағым, қарағым, аппағым, мансадым. Жолыма қарай қарай шаршадым. Жолыма қарай қарай шаршадым. Жолыма қарай қарай шаршадым. Құрметті өнер сүйер қауым, құрметті Аманбай аға, сізге Қазақстан мемлекеттік елтаңбасының авторы Жанарбек Мәлібекұлы ағамыздың атынан арнайы құттықтау хат келіп отыр екен. Сондықтан да осы хаттың бір кішкентай ғана бөлігін оқып берсем, ел ағалары Әбітай Сүлейменов, Манап Көкенов, Есіркеп Қоңқабаев кейінгі талантты жастардың классикалық буынына айналды. Елші Сауран Елеуов, Нұрберген Тастаев, Нағызхан Жаманбаев, Өмірбек Марсалиев, Жақсыгүл Бегманова, Әбдірейім Өміров, Дүйсенхан Сыздықов және тағы басқа өсіп келе жатқан жастармен мақтанады. Еліміздің тәуелсіздігінің жемісі халқымыздың осындай ұл-қыздарының арқасында, дейді Жандарбек Мәлібекұлының арнайы құттықтауында. Сіздермен қошеметтеріңізбен табыстасақ. Және Астана қаласы Алматы аудандық ардагерлер ұйымы төрағасы Байболов ағамыздың атынан, әнім сен, әнім Астана ансамбль жетекшісі Ахмет Халиева ханымның атынан арнайы Аманбай ағамызға алғыс хат ұсынылады. Қадірлі Аманбай Берді Әзімұлы, сізге шығармашылық табыс, отбасыңызға амандық, туған туыс өскен ортаңызда өтетін 70 жылдық мерейтойыңызды жоғары деңгейде табысты өтуіне шын жүректен тілектеспіз, дейді. Кешіміздің көркін одан әрі махаббат тақырыбымен жалғастырғымыз келіп отыр. Бұл тақырып жалпы Аманбай ағамыздың барлық шығармасын қамтитынын байқайсыздар. Құрметті Аманбай аға, сізде енді әртүрлі жанрда өлеңдер, шығармалар жетерлік. Соның ішінде аяулы асыл жарым әнінің шығу тарихын таныстырып өтсеңіз. Енді жалпы әндердің бәрі қай-қайсы болса да бір әтеу шығу тарихы болады. Сәл кішкентай болса да. Мына мен үйдегі жарыма, жансерігіме, баламның анасы, немерелерімнің әжесіне арналған ән. Жалпы біз әлі өнер адамдары көбіне әндеріміздің бәрі сұлулыққа, мынау қыздарға, әсемдікке арналады. Әндердің бәрі гүл сара, гүл нәр қыз, гүлсім жан, осы сияқты осы тектес әндер. Бір неде менің жұбайым, жансерігім кішкене реніш білдіріп, бір тойда жиыннан келген десе, бұл қыздарың ән шығарып жүре бермен дегендей, бұл кішкене өкпені аузына айтты. Содан әйелге, енді әйел отбасының берекесі, ошақтың берекесі. Сондықтан мен жұбайыма деген өзімнің шын ықыласымды, ниетімді, пейілімді білдіріп жазған ән аяулы асыл жарым деген ән. Қабылдаңыздар. Бәрекелді. Аға, сізді осы бір сезімге толы әніңізді орындау үшін. Кешімізге арнайы Астана қаласынан әнші Аққал Байырбекова ханым келіп отыр. Сахна төріне кеш қонағын құрметпен қарсы алайық. Әнші Аққал Байырбекованың орындауында Аманбай Өтебаев ағамыздың әні аяулы асыл жарым қабылдаңыздар. Is this the part of the mind?
Келесі тыңдайтын әндеріңіз ақын Фариза Ауғарсынованың сөзі жазылған «Мен өмірді сен деуші едім». Орындайтындар Бақтыгүл Жаңабаева, Перуза Иманбаева.